Келесауданда қайырымдылық акциясы өтті. Игі шараға Қазақстандағы Ресей Федерациясы елшілігінің Қазақстан Республикасы ауған және жергілікті соғыс ардагерлері одағының өкілдері қатысты. Онда түрлі майдан шебінде шайқасқан 50-ден астам ардагер 100 мың теңге сыйақы алып құрметке бөленді. Сондай-ақ бұл күні Қазақстан Республикасы Ауғанстан және жер жерлердегі соғыс ардагерлері одағының Түркістан облыстық филиалының төрағасы болып Ахмет Жұмабеков сайланды. Игі шарада Қазақстандағы Ресей Федерациясы елшілігінен келген қонақтар мен жергілікті азаматтар алдымен Ауғанстан және Тәжік-Ауған шекарасында жауынгерлік борышын өтеген ардагерлердің ескерткішіне гүл шоқтарын қойды. Салтанатты іс-шарада түрлі жауынгерлік шайқастарға қатысқан ержүрек ардагерлер бас қосты. Өңірге келген меймандар Ауған соғысының сондай-ақ Тәжік-Ауған соғысының майдангерлерімен кездесіп, өздерінің жылы лебізін білдірді. Келесауында Нұр Отан партиясының филиалының үйлестіруіменен Ресей Федерациясының Қазақстан Республикасының елшілігінің атташесі және Қазақстан Республикасының Ауғанстан және жердегі соғыс ардагерлері одағының бірлескен іс-шарасы өтті. Бұл шараның мақсаты облыстағы мүгедек тұрмысы нашар Ауған соғысы және Тәжік-Ауған соғысы Таулы Қарабақ соғысына қатысқан ардагерлерге бір реттік қаржылай көмек беру. Қайырымдылық акциясынан соң ардагерлердің бірінші конференциясы болып өтті. Онда Қазақстан Республикасы Ауғанстан және жер жердегі соғыс ардагерлері одағының Түркістан облыстық филиалының төрағасы болып Ахмет Жұмабеков сайланды. Залда отырған барлық ардагерлер ел сенімін ақтап жүрген Ахмет Жұмабековтың кандидатын бір ауыздан қолдады. Себебі іскер азамат әрбір ардагердің жағдайын жақсарту үшін барын салатынына сенеді. Ахмет Жұмабековтың кандидатурасын қолдаймын. Неге десеңдер, осыншама жылдан бері қаншама қыруар жұмыстар атқарып келгенде, Сарыағаш қаласында ескерткіш салуға, сол Ауғанстанда қаза болған жігіттерге ескерткіш салуға ұйытқы болған азамат, соның кезінде ескерткіш салдырып, өздерің білесіңдер, мен биыл ғана осы Келес аудан өз бөлім шыққаннан кейін Сарыағаштан Келесте қандай керемет ескерткіш ашты. Түркістан облысында мыңға жуық ардагерлер тұрады, ал осы шараға денсаулығына байланысты қатыса алмай қалған ардагерлер назардан тыс қалмайды. Делегация үйлеріне барып, әрқайсысына жекелей қаржы беретін болады, дейді ұйымдастырушылар. Келес ауданынан Айгерім Дәулетбекқызы, Бақыт Байларов, жаңалықтар.